Сарыарқа Ақтөбе командалары арасындағы бірінші кездесу және алғашқы минуттардан алаңгерлері алға қарай ұмтылған болатын және Безруков бүгінгі кездесуде алғашқы голдың авторы атанды. Оң қапталдан командаласы, яғни Борисевич нәтижелі пас берді. Орталықтан әдемі ашылған Безруков қақпаға осылайша жойқын соққы жасап алғаш голдың авторы атанды. Ал енді Ақтөбе сапында бірден жылдам жауап берген жас ойыншы Зинченко кем құрамда өнер көрсетіп жатып, Эдгар Сикснадан айласын асырып кетті де және Селебиорстықтың қақпасына осылайша голды соққан болатын. Ақтөбе сапындағы жалғыз гол бүгінгі кездесудегі Зинченко бұл жерде шеберлігімен көзге түсе білді. Бұдан кейін Сарыарқа ешей бейсеттіктеді, шабуылдарын күшейтті. Сондай бір ұрымтал сәттің бірінде Анаховский ортаға қарай ойысып барып есепті еселеген болатын. 2-1-ге жеткізді. Бұл бірінші кезеңде соғылған голдар, яғни өте нәтижелі кезең болды. Бірінші кезең жалпы алғашқы минуттардан алға қарай Сарыарқа ұмтылғанымен Ақтөбе сапында күшті әдісті қолданған жігіттер аз болмады. Бұл Анаховскийдің голын тағы да бір қайталап көруге мүмкіндік. Орталықтан және бірінші кезеңдегі алғашқы минуттардан қақпада тұрған Шаровтан айласын асырып кеткен болатын. Зеленков та өте белсенді болды шабуыл шебіндегі, алайда сәл сәттілік жетпеді. Ұрымтал сәттердің бірі қақпаға жасаған соққы, борттың бойындағы қақтығыстар, жалпы күштік әдістер көп қолданылды Ақтөбе сапынан және екі команда тарапындағы жігіттердің де жүйкесі сыр берген болу керек. Рыбаков және Гаражаниновтың арасындағы қақтығыс соңы осындай жұдырықтасуға ұласқан болатын. Әлбетте бұл да хоккейдің бір өзіндік қалыптасқан дәстүрі, қақтығысып жұдырықтасып алды және 5 минуттан екі жігітте айыптарын өтеген болатын. Бұл енді ойын барысындағы күштік әдістер көп қолданғандығын айттық және Ақтөбе сапындағы жігіттер көбірек тәртіп бұзды. Бұл енді Михаил Рахмановтың екінші кезеңдегі сәтті ойынға қосылған эпизоды, сәті, яғни Эмиль Нургалиевпен өзара пас алмасты және оң қапталдан барлығын өзі бастап берген болатын. Эмиль Нургалиев және Рахманов осылайша есепті 3-1-ге жеткізген еді. Бұдан кейінде ұрымтал сәттердің бірінде Полохов қақпалында қарбаласқан сәт және Рахманов есепті 4-1-ге жеткізді. Бұл екінші кезеңдегі голдар. Жалпы екінші кезеңде Рахманов өте нәтижелі ойын өрнегімен көзге түсе білген болатын. Және Рахманов сондай-ақ үшінші кезеңде хет-трик авторы атануға жақсы мүмкіндік болған. Анаховскийдің алған пас және қақпалында айналып барып соққы жасауға мүмкіндік болған. Алайда сәл сәттілік жетпеді. Дегенмен бүгінгі ойындағы 6-шы голдың авторы қорғаушы Федор Хорошевтің алыстан жасаған соққысы және бүгінгі кездесудің нүктесін қойған еді. Бүгінгі кездесу, бірінші кездесу екі команда арасындағы 6-1 есебімен Сарыарқа сенімді түрде жеңіске жетті. Үшінші кезеңге Ақтөбенің бас бапкері қақпашын алмастырғанмен мұндай өзгеріс өз жемісін берген жоқ. Шаровтың орнына Владислав Тихоновты қосқан еді, алайда Сарыарқа ойыншылары бұл қақпашыдан да айласын асыра білді. Үшінші кезеңде де екі команда тарапынан ойыншылардың осылайша қақтығысып қалған сәттеріне куәгер болдық. Варанков Ақтөбе сапында ойыншылардың бірін жағасынан алып жұдырықтасқан сәт Иван Ивановпен және бүгінгі кездесу осымен тәмам. 6-1 есебімен Сарыарқа сенімді түрде жеңіске жетті. Екі команда арасындағы ертең екінші кездесу өтетін болады Қарағанды Аренада 17:00-де. Енді статистикаға көз жүгіртетін болсақ, Сарыарқа және Ақтөбе қақпа жасаған соққы 32-9, шайбаға талас 37-18, 3 рет артық құрамда гол соғылды және де айып уақыты 21:33. Бүгін кездесу осымен тәмам және Сарыарқа ресеппен жеңіске жетті.